Алматы қаласында заңдастыру шарасы бойынша бір айдың ішінде 5000-ға жуық өтініш түсті, соның 700-ден астамы қабылданған. Бұл қаламыздағы жылжымайтын мүлікке қатысты көрсеткіш. Бұдан бөлік заңдастыру шарасы аясында қаржы мен шетелдік мүліктерді рәсімдеу де бар. Осы күнге дейін банктерде 6 есепшот ашылып, 15 миллион теңгеден астам қаржы заңдастырылды. Ал шетелдегі жылжымайтын мүліктерге қатысты әлі күнге бірде-бір өтініш түспеген. Осыдан бір ай бұрын басталған шара қарапайым халықтан бастап байбағланға дейін мүлкімен қаржысын заңдастыруға септігін тигізбек. Оны жақсы түсінгендер ерте қамданып, тиісті орындарға құжаттарына келуде. Бұл тұрғыда еліміз бойынша алматылықтар көш бастап тұр. 30 күннің ішінде 5000-ға жуық қала тұрғыны өтініш жазса, соның 724-і қабылданған. Оның ішінде 305 өтініш Алатау ауданына тиесілі. Подача заявлений – это идет по Алатаускому району. Алатау ауданында заңдастырылмаған жер үйлер көп. Жергілікті халық бұл шараның тиімділігін ескеріп, белсенділік танытуда. Ал қабылданған өтініш қайтарылған өтініштен не себептен көп екенін былай түсіндірейін. Көптеген азамат заңға үңіліп қарамайды. Онда жалға алынған жерлер жеке мүлік ретінде заңдастырылмайтындығы жазылған. Осы себептен де құжаттар қайтарылуда. Алайда отандастарымыз өзге елдегі мүлкін заңдастыруға асығар емес. Әлі күнге салық департаментіне бірде-бір өтініш түспепті. Бірақ салықшылар ел азаматтарының шетелде мүлкі бар екенін риелторлық компаниялар арқылы біледі. Оның үстіне салық басқармасының 46 елмен ақпарат алу туралы келісімі бар. Алайда заңдастыру мәжбүрлі түрде өтпейді. Салықшылардың бар үміті тұрғындардың өз ықтиярымен шетелдік қаржыларын рәсімдеуі. Алдымызда жалпыға бірдей декларацияландыру келе жатыр. Ол науқан кезінде енді бәріміз өзіміздің мүлкімізді жариялайтын боламыз, табыс көздерін көрсететін боламыз. Енді сол кездерде қорықпай, қазіргі акцияны пайдаланып, мысалы заңдастырып алғандар, ол кезде қорықпай декларациясында көрсете береді. Сонымен қатар шара аясында еліміздің екінші деңгейлі банктерінде 6 есепшот ашылғанын айта кетейік. Оған сәйкес өзге елдегі қаражатын отандық банкке салып, 5 жыл алмаса 10%-дық алым алынбайды. Мамандардың пікірінше заңдастырылған бұл қаражатты отандастарымыз өндіріске емес, басқа бизнес жобаларға салады. Просто учитывая опыт прошлых. Осыған дейінгі шараларды ескеретін болсақ, заңдастырылған қаражаттарды өндіріске емес бизнес жобаларға жұмсалады. Көбінесе бұл қаражаттар оңай жолмен табылған табыс, себебі бизнесмендер қаражатын өзге елге салып қоймайды. Ол әрдайым табыс әкеліп тұрады. Ал оңай жолмен ақша табатындар өндіріс орындарын ашып, бастарын қатырмайды. Заңдастыру елімізде осымен үшінші рет өткізілуде. Алғашқысы 2001 жылы болса, одан кейін 2006-2007 жылы аралығында ұйымдастырылды. Бұл жолы сарапшылардың бағалауынша құны 12 миллиард ақш доллар шамасындағы мүлік заңдастырылмақ. Елдос Өмірзақұлы, Әсет Құмдақбаев, Алматы телеарнасы.